армысыздар, ардақтаған эфирде арнайы репортаж. Ақмола облысындағы байырғы әрі танымал бұқаралық ақпарат құралының бірі Ақмола облыстық Арқажар газетінің алғашқы санының шыға бастағанына биыл тура 100 жыл. Осыған орай тіршіліктің үзілмейтін ғұмыратты салтанатты шырай ұйымдастырылды. Бұл туралы алдағы материалдан көре аласыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Басылымның ғасырлық шежіресі сонау 1917 жылы алғаш жарық көрген тіршілік газетінен бастау алады. Оның негізін Сәкен Сейфуллин сынды ұлт зиялылары қалаған. Алғашқы сәттен бастап газеттің мақсат міндеті алаш идеясымен бір тұтас ұлттық мемлекет құруды, сол арқылы жастарда білім мен ғылымға, ізгілік пен парасаттылыққа насихаттауды көздеді. Бір ғасыр уақыт ішінде мерзімді басылымның атауымен қатар харпі де сан мәрте ауысты. Әр кезеңде, әр дәуірдің үні болып, өз халқымен бірге жасап келе жатқан байырғы басылым мерейтойын атап өту орталық саябақтағы Абылай хан ескерткішіне гүл шоқтарын қоюдан бастау алды. Кейін жиналған көпшілік Арқажарының ғимаратына орналастырылған жалынды жазушы Сәкен Сейфуллинге арналған мемориалды тақтаның салтанатты түрде ашылу рәсімінің куәгері болды. Кеңес заманында қиын кезеңдерді басынан өткерген газет бүгін міне ғасырлық шежіреге айналып отыр. Бұның Арқажарының әр бетінде, әр түрлі атпен шыққан жылдарда халықтың тағдыры жатыр онда. Мынау тың көтер жылдарындағы халықтың жетістігі, халықтың көрген қиыншылығы, соғыс жылдарында одан арғы, ашаршылық кезіндегі бүкіл қазақ халқы осы бір ғасырды басынан неге шырды, соның бәрі әсіресе мына Көкше арқаны маңындағы елдің тағдыры осы газеттің бетінде тарихқа айналып тұр, алтын әріппен жазылған. Газет жаңалықтың жаршысы, жақсылықтың хабаршысы. Қазақ басылымдарының көшбасшысы Арқажар газетінің 100 жылдығына орай облыс әкімі Мәлік Мырзалин ұжымға темір тұлпар кілтін табыстады. Ғасыр бойы қалың оқырман жүрегіне жол тапқан басылымның мерейтойына арналған салтанатты шара Көкшетау мәдениет сарайында өтті. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында бүгінгі шараның орны өте ерекше. Арқажар газетінің тарихы бұл еліміз бен аймақтың тарихи жылнамасы. Өткен ғасырда Сәкен Сейфуллин негізін салған тіршілік атты шағын газеттен бастау алған біздің облыстық газет қазір өңірдің айнасы. Тіршілік газеті 1917 жылы жарыққа шығып Көкше өңірінің рухани бейнесіне айналды. Қазір сол тарихи басылым Арқажары деген атпен танымал. Тарихы терең басылым кезінде латын әліпбиімен таралған болатын. Елбасының латын графикасына көшу бастамасы рухани мұра бастауына қайта оралу мақсатын көздейді. Сол кезінде де газеттің басты мақсаты қоғам мен адамды тәрбиелеп ұрпақ санасын рухани байыту болатын. Сол дәстүр әлі де жалғасып келеді. Өз кезегінде Ақмола тіршілік серіктестігінің директоры Жабал Ерғалиев мырза шұрайлы сөздің шырайын кіргізіп, тарих қойнауына саяхат жасатып қайтқандай әсерде көптеген естеліктермен бөлісті. Жиынға қатысқан еліміздің әр аймағынан келген қадірменді меймандар, қабырғалы қаламгерлер ақжарма тілектерін жолдап, сый-сияпаттарын табыстады. Газет ардагерлері болса, өткен күндерге көз жүгіртті. Осы уақыт ішінде газет шын мәнісінде осы өңірдің айнасы бола білді. Мен сол газетті 1975 жылдан табан үзбей 15 жыл қатарымен жұмыс істедім. Мәдениет бөлімін басқардым, партия тұрмысы бөлімін басқардым. Сонда жүріп есейдік, қалыптастық журналист ретінде, жазушы ретінде. Көптеген ардагер журналистер болды. Мәселен, Әнуар Импағамбетов деген кісі редактор болып еді. Ол мынау Дінмұхаммед Қонаевпен бірге болған. Өзінің ағы негізгі тамыры мынау кіші жүздің атақты хандарының тұқымдары болатын. Дүбірлі тойға газет баспасында ұзақ жылдар қызмет жасаған ардагер журналистер жиналды. Солардың арасында ардагер журналист жазушы Қазина Нұрмұханова да бар. 1968 жылдан 1980 жылға дейін сол жерде қызмет істедім. Алғашқы кезінде бұнда Ақын Жарас пен Нұрханов деген тың өлкесі кезінен басты қызмет атқарған. Одан кейін мен келдім, мен енді орыс тілді болдым да, мына қазақ тілін үйренуіме, елімді тануға, жұртымды білуге, осы
газет маған қатты себепкер болды. Бүгін мен неке қазақша сөйлеп, қазақша жазу жазып, естелігім айтудың өзі осы арқа жардың арқасында деп есептеймін. Арқа ажары деген енді Сәкен Сейфуллин тіршілігінен басталды ғой. Бұл газеттің өзінің қалыптасқан дәстүрі, өзінің тарихы бар. 1967 жылы осы енді Сәкен туралы болғанын айтқаннан кейін Сәкен Сейфуллиннің әйелі Гүлбахрам Батырбек қызы келген. Біз радио газет, телевидение қызметкерлері сол кісі келгенде қарсы алып, Сәбит Мұханов бар. Сол кезде біз Сәкеннің әйелін көріп, өз аузынан Сәкен туралы осы мынау тіршілік газеті жөнінде бірталай естіген болатынбыз. Енді бүгінгі 100 жылдық деген үлкен мереке, үлкен мәртебе, мына тіршілік деген тіршіліктің ғасыры деп тұр ғой, енді Арқа жары газетінің тарихы жазылған бұл жерде енді үлкен өмір, бір ғасырлық тарих жатыр, бір ғасырлық өмір жатыр. Еліміздің, қазақтың, қазақ тілінің ғасыры деп есептегім келеді. Дүйім жұрттың басын қосқан салтанатты жиында алыстан ат артып келген меймандарға Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, жазушы Жабал Ерғалиев құрастырған газет тарихы мен өмірінен сыр шертер кітаптар тарту етілді. Кешегі алаш қайраткерлерінің тың бастамасы, елдікті көтерген, ерлікті көтерген мәселелері, сол алаштың тойы мен тұспа-тұс келіп отырғаны барлығы бекерден бекер емес. Кешегі себебі біздің де осы тойла қалып отырған ғасырлық тарихы бар Арқа жарында бастауында тұрған бұл алаштың белді және белгілі мүшесі бола білген Сәкен Сейфуллиндей тұлғалар болған. Соны сол бабалардан қалған аманатты төкпей, шашпай осы күнге дейін жеткізген бұл қарымды қаламгерлер, небір дарын журналистердің барлығы осы Арқа жарының халыққа қызмет етуіне зор үлесін қосып келді. Өз алдына бұл күндері өңірдің басты басылымын айналып отырған, арқаның үнін жеткізіп отырған осы Арқа жары тек қана жаңалықтарды ғана емес, болып жатқан оқиғаларды ғана емес, елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың идеяларын жүзеге асыруға да зор үлесін қосып, сол ақпарат тұтынушыларға уақытылы жеткізуге зор қызмет атқарып келе жатыр. Сондықтан да бүгінгі осы жасалып жатқан ауқымды іс-шараны, ауқымды іс-шарамен, бүгінгі дүбірлі тоймен жерлестерімді баршаларыңызды құттықтаймын. Бұл Ақмола облысын, осы өңірді басқарған Қайрат Пернешұлы Қожамжаров ақмолалық бауырларға зор сәлемін жеткізіп, бүгін міне сол кісінің ақ тілегін арқылап әкеліп отырмын. Той қыласын. Салтанатты шара барысында жаңа қазақстандық қоғам құру ісіндегі жеке және шығармашылық үлестері үшін бірқатар газет қызметкерлері алғыс хатпен марапатталды. Арқа жары газетінің 100 жылдығы, мұның тарихын айтатын болса, 1917 жылы Ақмола қаласында, қазіргі Астанада Сәкен Сейфуллин негізін қалаған болатын тіршілік деген атпен міне бізге де биыл 100 жыл болып отыр. Әрине осы шараны қазір үлкен салт тіршіліктің ғасыры атты шара өткізуді жоспарлап отырмыз. Бұл орайда облыс әкімі Мәлік Кеңесбайұлы Мырзалин үлкен қолдау көмек көрсетіп, кітап шығарып жатырмыз, басқа да шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Осының бәрі осы біздің ұлттық жаңғыруымызға, санамызды оятуға қажет дүниелер ғой деп есептейміз. Бүгінде мерзімдік басылым оқырмандарының саны 20 мыңға жуықтайды. Сонымен қатар осыншама адам газет жаңалықтарынан әлеуметтік желілер мен ғаламтор арқылы қанығып отырады. Бүгінде облыстық Арқа жар газетінің ұжымы халық игілігі үшін қажырлы еңбек етіп, ұлттық баспасөздің дамуына өзіндік үлес қосып келеді. Тамыры терең, тарихы өте бай Арқа жары газетінің мінекей 100 жылдық мерейтойы тойланып жатыр. Әрине, бұл газеттің 100 жылдағы тарихы 100 күн айтып бітіре алмайтын әңгіме. Соның ішінде ерекше бір атап өткен келіп тұрғаны Арқа жарының бүгінде де 100 жыл өткеннен кейін де сонау кезінде Көкшетауды ән қылып жырлап өткен Сәкен Сейфуллиннің бастамасымен басталған газеттің 100 жыл өткеннен кейін де бүгін халықтың сүйіп оқитын басылымы екенін атап өткім келіп тұр. Себебі Арқа
Ажары газеті бүгінгі Ақмола облысының барлық әлеуметтік мәдени тынысын ғана беріп қоятын ақпараттық газет қана емес, сонымен қатар халықтың коды болып, ұлттың коды болып табылатын тілдің, тіл мәдениетінің айнасы. Соның ішінде бір ата кеткім кеп тұрғаны, мынау ассамблеяның тарапынан да арқа ажарынан біз өте үлкен қолдау көріп отырмыз. Мінеке соңғы 4-5 жылдан бері осы екі артадағы жаңағы іскерліктің арқасында әр 90 сайын арқа жар газетінің жанынан ассамблея деген қосымша материал шығарылады. Осы қосымша материал арқылы біздің бүгінгі қоғамдағы бірлік пенен ынтымақтықты осы жария етіп отырған тағы да сол арқа жары газеті, осы газеттің басшылығы менен қызметкерлері. Басылымның мерейтойына орай ұйымдастырылған ауқымды шаралар, елбасының болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласымен ұштасып жатыр. Себебі қалың оқырман ұлттың руханиятын оятқан басылымның тарихына терең үңіледі. Жалпы газеттің мерейтойлық жылы шығармашылық жұмыс үшін асқан жауапкершілікті талап етуде. Бүгінгі күні заман өзгерді, заманның сөзі өзгерді, саясат өзгерді. Біз басқа бір тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Ендігі біздің айтарымыз тәуелсіздік жырлау. Мына елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына сәйкес қазіргі кезде қаламгерлерге, мына интеллигенция өкілдеріне, соның ішінде қаламгерлерге үлкен жауапкершілік келіп отыр. Өйткені қалам ұстағаннан кейін біз ұлттың санасын қалыптастырушы, ұлттың бүгінгі және келешек ұрпағына ой айтушы, соларға білгенімізді айтушы, тарихты жеткізуші, әдебиетті жеткізуші қаламгерлер біздер болып табыламыз. Ол жаңағы біздің қаламымыздың туындаған дүниелер арқылы, соларды насихаттау арқылы, өткен тарихымызды, өткен әдебиетімізді насихаттау арқылы біз ұлтымыздың санасын қалыптастырамыз. Жаңғыру деген ол сананы жаңғырту, сананы қалыптастыру, сананы жетілдіру сияқты мәселе болып, маңызды мәселе болып табылады. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мәні мен мазмұн терең бағдарламалық мақаласын жалпақ жұртқа насихаттауда газеттің атқарып отырған еңбегі ерекше. Ұлттық болмысты оятып, рухани тәлім тәрбие беру тақырыбына арналған мақалалар басылымның әр нөмірінде үнемі көрініс тауып келеді. Елбасы осы арада осы еңбегінде айтқанында ұлттық кодты қалыптастыру. Ол үлкен мәселе. Ұлттық код дегеніміз ол ұлттық сана. Ол ұлттық сана қалай қалыптасады? Ұлттық сана біздің ұрпағымыз өзінің тілімен, өзінің дінімен, өзінің әдебиетімен, өзінің мәдениетімен, өзінің әнімен, өзінің күйімен қалыптасады. Өзінің жаңа ұлттық болмысымен қалыптасады. Ұлттық салтымен, ұлттық дәстүрімен қалыптасады. Сондықтан біз осы тақырыпты қаузап жазуымыз керек. Осыны біз жастардың құлағына сіңіруіміз керек. Қазір ақпараттар заманы. Қолымызда қалта телефонымызға минут сайын, секунд сайын әлемнің түкпір-түкпірінен хабарлар келіп жатады. Біз осы ақпараттар толқынының арасынан өзіміздің ұрпағымызды адастырмай алып шығудың жағдайын ойлауымыз керек. Ол үшін біздің ақпарат құралдары, біздің қолына қалам ұстаған қаламгерлерге жедел қимылдау, айқын ой айта білу, өзінің пікіріңді білдіре білу, техникалық жағынан сауаттандыру мәселесі қазір бізде өткір тұрған мәселенің бірі. Осыдан бір ғасыр бұрын Сұңқар ақын, алаш ардақтысы Сәкен Сейфуллиннің қолдауымен жарыққа шыққан Тіршілік газетінің жанды жалғасы, ілкімді ізбасары бүгінгі арқа жары Ақмола облысының тыныс тіршілігін қалың оқырман қауымға шынайы жеткізіп келеді. Бір ғасыр деген ойлаймын, менің бұл тарих үшін үлкен уақыт. Кезінде мынау ұлы біздің ақынымыз Сәкен Сейфуллин осы газеттің негізін қалап, қазақтың жаңа қоғамы бір аласапыран сондай бір қиылы кезеңге кезіккенде осындай бір газет ашып, елдің сауатын ашып, елдің жаңағы санасына ұлттық құндылықтарды сіңіру үшін үлкен бір жол ашқан болатын. Содан бері мен ойлаймын, міне бір ғасыр өтсе де газеттің атауы да өзгерді, оның жазуы да өзгерді. Бірақ сол газеттің атауы мен жазуы өзгерсе де заманның, тіршіліктің қайнаған қарбаласы сол қалпында қалды. Қазір де біз сол жаңағы үлкен азаттық алып тәуелсіз ел болуға тырыссақ та, біз үшін осы газеттің сол жаңағы Сәкеннен басталған тіршіліктің сол нәрі үзілген жоқ, өзегі талған жоқ. Өйткені бұл тіршілік адамзат өмір сүргенше, мен ойлаймын, сол жалғасатын үлкен бір сондай құндылық. Осы мынау арқа жарының бүгінде міне 100 жылдығын Ақмола облысының деңгейінде тойланып жатуының өзі бұл газетке ғана емес,
бұл жаңағы зиялы қауымға, бұл жаңағы қазақтың ұлттық тіліне, мәдениетіне деген, оның әдебиеті мен тіліне деген үлкен бір жаңа қызығушылық, оған деген бір сүйіспеншіліктің көрінісі деп ойлаймын. Сондықтан да мына тойдың ең алдымен бұл жас ұрпақ үшін үлкен маңызы бар. Біздің ұрпағымыз өзінің тарихын білу керек. 100 жылдық мерейтойын атап өткен байырғы басылым, жаңалықтың жаршысы, жақсылықтың хабаршысы ретінде ұлт руханияты үшін қалтқысыз қызмет ете бермек. Құрметті көрермен қауым, Ақмола облысындағы байырғы әрі танымал бұқаралық ақпарат құралының бірі Арқа Жары газетінің 100 жылдығына орай ұйымдастырылған салтанатты шарадан әзірленген арнайы репортажымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.